Армысыздар, құрметті көрермен, Жетісу арнасында оқырман әдеби телеклубы. Бүгінгі хабарымыз «Мен сізге ғашықпын», «Туған жер», «Кім ақылды» сынды әңгіме жинақтарының авторы, жазушы Асхат Өмірбаев қарналады. Алдымен студия қонақтармен таныстырып өтейін. Аслан Тілеген, ақын, Ақжелкен журналы бас редакторының орынбасары. Бағдат Батықұлы Мәжит, жазушы, Балдырған журналы бас редакторының орынбасары. Бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкері, жазушы, журналист Асхат Өмірбаев. Жұмабала Бала Қаранова, тіл маманы, ұстаз. Және хабарымыздың тұрақты сарапшысы Қозыбай Құрман. Құрметті студия қонақтары, хабарымызға қош келдіңіздер. Хабарымызды Есенқұл ағаға байланысты бір әдемі естеліктен бастағым келіп отыр. Бірде Есенқұл ағаның бастауыш сыныпта оқитын немересі тақпақ берді деп жаңа атасына көрсеткен екен. Сөйтсе жаңағы тақпақ Есенқұл ағаның көңілінен шықпай, оны өзгертіп, осын жаттап бар деген екен. Оны естіген ұстазы, нау керемет өлең екен, енді сенің атаңа үстіп қолқа салайық деп, сөйтіп Есенқұл ағаға өтініш жасап, үнемі бізге тақпақ жазып беріп отырыңызшы деген екен. Сөйтіп Есенқұл ағаға балаларға арнап осында шығармалар жазуды бастап кеткен екен. Сәйкесінше Асхат аға, сізді проза әлемінде жүргеніңізді білеміз, бірақ соның ішінде балалар прозасы деген бұл өте күрделі жанр. Сізді осы салаға қандай фактор алып келді? Бала кезімізде осы кітапты көп оқыдық. Әсіресе мына үйде әлем халықтарының ертегілер деген жаңағы екі томдық кітап болатын. Соны жастана оқыдық. Кейіннен мектепте онда өздеріңіз білесіздер, кішкене ересектеу болып болашақта мына қыздарға арнап өлең жаздық. Әзіл ысқақ жазған кездерінде болды. Біртіндеп мен өлеңнен прозаға қарай ауыстым деп ойлаймын. Алғашқы жазған балаларға арналған шығармаңызды мақсатты түрде жаздыңыз ба, ойланып келіп? Иә, бұл өзі негізі сол кезде сол жылы аудандық газетке қызметке тұрған болатын. Осы халықаралық әйелдер мерекесіне орай бір арнайы шағын елді қызықтыратын бір материал керек болды да, соны ойда жүрген болатын. Сол сюжеті бар, оқиға желісі өмірде болған, сол оқиға желісі бойынша жазып шыққан болатын. Жаңа екі шағын кішкентай бала өздері шағын ақшаларын жинап жаңағы бөтелке өткізіп аналарына жаңа бір гүл шоқ сыйлайды. Сол осы жаңағы шағын ғана әңгіме көптеген адамдарға ой салды деп ойлаймын. Бағдат аға, осы Асхат ағаның шығармалары сіздердің журналдарыңызда жарияланып жүр. Басқа осындай балалар әдебиетінде жүрген қаламгерлерден несімен ерекшеленеді деп айтар едіңіз? Енді ерекшелігі болғанда бұл енді балалар әдебиеті деген бір өзгеше әлем ғой. Бұл балалар әдебиеті туралы айтқанда, бұл балалар әдебиеті бірінші кезекте тәрбие құралы. Ал тәрбие деген адамның тағдыры деген бір сөз бар да, қанатты сөз бар. Сол тұрғыдан алғанда бұл асекеңде жаңағы балаға әсер ететін, жаңағы оқиғаның желісі, баланы тәрбиелейтін бір дәнек бар, жаңағы бір негіз бар. Сол тұрғыдан алғанда бұл кісінің шығармалары құнды. Енді мысалға келтіретін болсақ, ұрланған алма деген әңгімеңіз бар асекен. Мысалы, ол әңгіменің де бір желісі сондай қызықты, оқиғасы тәрбиелік мәні бар. Одан кейін есте қалған тағы бір бұсының бір әңгімесі, жақсы адам болғым келеді дейді да. Бұл жаңа адамның баланы жақсы мен жаман деген не, жақсы адам деген қандай болады, соның ойландырады, баланы ойландыруға негізделген шығарманың жаңағы өзегі баланы ойландыруға. Жақсы, рахмет. Енді жаңа Асхат аға сіздің шығармаңызды құнды, бағалы деп жатыр ғой, бірақ мен сіздің жаңағы бірнеше ертегілеріңізбен танысып өттім. Балаларға қабылдауға сәл қиындау сияқты, өйткені астарлы мағына өте көп сияқты. Жалпы осы балаларға жаңа шығарманы астарлап беру, ойды астарлап жеткізу деген балалар әдебиетінде қаншалықты керек? Енді шама шарқынша жазып жатырмыз ғой, ертегіге мен 2006 жылдан бастап жазып беремін. Енді әрине өзімде былай сезем, ол бір жағынан мүмкін мен өзі үлкен проза жазып жүрген адам ғой, мүмкін соның әсері болар. Алдағы уақытта осы ертегі жазғанда мүмкін барынша осы балалардың тіліне одан да түсінікті, одан да анығырақ мөлдірлетіп жазуға тырысамын деп ойлаймын. «Кім ақылды» деген кітабымда біраз
жанагшкене түмендеги 5-8 жастагы, одан кийин 9-12 жаш аралыгындагы балдарга арналган деп бөлүп койгон болотун. Арине алгачкы эртегилери күрдөлдү. Мына жана 9-12 жаш аралыгындагы балдарга сол түшүнүктү болот деп өзүмчө бөлгөнүм. Бөлдүм дегенден чыгат, жалпы сурак койгум келип отур да. Балдардын мисалга мына жаштагы балдарга арналган эртеги немесе мисалга мына 10 жаштагы балага деп бөлүү, жалпы аны кандай критерийлерге карап бөлөмүз? Алим әдебиетінде үлкендерге арналған ертегілер бар. Осы торған алғанда, жалпы ертегі жазғанда, мен мына осы балалар жасына лайықты деп бірден жазбаймыз ғой. Соны кейіннен осы ертегілерді реттеген кезде, соған сұрыптайсыз, соған байланысты. Жасқа бөлу болғанда енді бұл жалпы балалар әдебиетінде, сіз дұрыс айтып отырсыз, жас ерекшеліктеріне қарай бейімделеді. Мысалы үшін, жаңа мектепке дейінгі балаларға арналған шығармалар болады. Мысалы, қысқа, нұсқа, шағын ғана, сосын жаңа әдеми жазылған. Әрине, ол жасөспірімдер әдебиеті деген болады. Мысалы, қарап отырсаңыз, менің атым Қожа. Жаңағы 5 жасар, 6 жасар балалардан гөрі, мысалы, жасөспірімдерге арналған шығармаға. Сон ол балалар әдебиетінің жанрлары өте көп та, оның бәрін тізбектеп түгел айтып шығу мүмкін емес шығар. Бірақ негізінен жаңа сіз айтып отырғандай жас ерекшеліктер ескеріледі бұл жерде. Ондай шығармалар бар. Мысалы батыста байқап отырсаңыз, мына фэнтези, Гарри Поттер деп жүрміз ғой. Одан да тағы бір тамаша-тамаша үлгілер бар. Оның бәрі жаңағы төменгі сыныптың мектепке дейін, мектеп жасына дейінгі балалардан гөрі жаңағы былай айтқанда жасөспірімдерге сосын жаңа ересектеп кете береді. Жалпы оның бәрі үлкен кезде де оқыла береді. Жақсы, рахмет. Жалпы қазір мынандай пікір бар. Көбінесе бүгінгі қаламгерлердің шығармасы қазіргі ұрпақтың дүниетанымен үйлеспей жатады деп жатады, тіпті қызығушылық та болмайды дейді. Бүгін ортамызда бастауыш сыныптың мұғалімдері және балабақшада істейтін мамандар отыр. Микрофон сол кісілерге ұсынсақ. Балдырған журналына бір сұрақ қойғым келіп отыр. Негізі Балдырған деген өте жақсы ғой, біз оны бала кезден оқығанбыз, соны алып қызығатынбыз. Қазір енді балдырғанды көп балабақшаға берілсе, сол журналдар өте керек балаларға. Ал енді мына жерде Періште деген журналдар бар, ол, например, біздерге келеді балабақшаға. Оның ішінде нақты балаға жасына сай жоқ. Ол жерде кроссворд бар. Оны біз ол жерде отырып баламен кроссворд шешпейміз ғой. Мына баланың жасына сай ертегілер болса. Жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, Балдырған журналын алып тұрасыздар ма өздеріңіз? Қолдарыңызға тие ма? Бұл енді Балдырғанды алып көру керек та алдымен адам. Мұндағы жарияланған кез келген дүние бұл електен өтеді да бұл жерде. Бұл енді бұл қалыптасқан мектеп. Ертекті ертегі деп отырсыз ғой, қазір ертегіні балаға қызықтырып оқыту үшін біз өзімізше бір жағы эксперимент, бір жағы енді бұрыннан бар нәрсе ғой, бірақ оның қазақы үлгісі деп мына комикстер түрінде беріп жатырмыз да. Суретпен? Сурет әңгіме, комикс қой. Ал енді жаңағы кейіпкер дегеннен шығар болсақ, әрине балалар тәрбиелеп жатқан не жаңағы өрмекші адам, басқалар жаңағы айтты, супермен, супергеройдың неше түрі бар ғой қазір. Қазір баланы жаңағы былай айтқанда 3-4 жасынан бастап, даже тіпті одан да ертелеу 2 жасынан бастап телевизордың алдына отырасыз. Канал әрине Балапан арнасы өзінің міндетін орындап жатыр, оған рахмет. Мысалы осындай арнаны болғанына біз мемлекетімізде, бірақ дегенмен шетелдің каналдарын көп қарайды балалар. Ал өзіміздің де мысалы кейіпкерлеріміз бар, оларды да білу керек. Мысалы Жел аяқ, Көл таусарды осы заманға бейімдеп, осы заман балаларымен қатар жүріп жаңағы осындай бір оқиғалармен беріп жатырмыз. Сериал ертегілер, оны да көрсеңіздер балалар үшін менің ойымша қызықты болады деген ойдамын. Бағат аға, үш жерде үзе тұрғым келіп тұр, яғни бұл туралы алда тоқталамыз арнайы. Сіздің кітабыңыз қанша таралыммен таралады тұр, сұрақ туындап тұр осы? Былтырғы жылда жаңағы байқау болды дедім ғой, сол байқау негізінде арнайы жинақ шыққан болатын. Ол жаңағы 500 данамен кітапханаға таралды. Кемпір қосақ неге әдемі? 500 дана аз емес па қазіргі? Енді 22 мың таралыммен таралатын Балдырғанның өзі жетпей отырғанда 500 данамен. Жаңа шығармаларыңыздың деңгейі жалпы балаларға бағытталуы тұрғысынан бір кемшіліктер болып жатыр деп ойламайсыз ба? Енді мына Кім ақылды деген кітабым мен 500 данамен таралды. Алғашында сол 200 дана ғана шығарған болатын. Енді бұл өзім жеке қаражатына шығарғандықтан
мүмкіндігі болмады көре шығарынға. Одан кейін сұраныс болғаннан кейін тағы да 300 дана шығардық. Әлде де сұраушылар бар, қазір өзім кітап біраз сарынға тап қалды. Бірақ енді жеке адам мүмкіндігі жаңа қол жете бермейді мұндаған тараммен шығарғанға. Бұл жерде мен ойлаймын, мемлекеттің қолдауы қажет деп. Жоқ, біздің бұл жерде жаңағы сұрақты және бағдарламада сұрақ қойып отыр ғой. Аласыз ба деп емес, оқисыз ба деп сұрақ қоятын осы сұраныстың несіне тап келген сияқты. Мәселе, сіз айтыңызшы, сіздің кітабыңыз жаңа 1000 данамен шықты дейді, осыдан 800 жыл бұрын. Сол жылы өтіп кетті, сұраушылар көп дейді. Әкімнің грантымен шығарылды. Үмбетіптің кезінде. Бесен Абайұлы Құранбектің идеясыменен. Мен өзім осы телевидениеде балалардың хабарын жүргізетінмін. Сонда айтылған ертегілерді, ертегі көп. Қазақ ертегілері бар, орыс ертегілері бар, басқұрттардың ертегілері бар. Сол ертегілердің ішінен көрінгенін айта бермейсің. Біздің хабарымыз 10 жасқа шейінгі балаларға арналғандықтан, маған сол ертегілердің барлығын ықшамдау керек болды. Бесен Абайұлының идеясымен, апай енді өзіңіз өңдеп жүрсіз, осыны бір кітап етіп шығаруға болатын шығар. Сіз соны қалыпқа келтірсеңіз дегеннен кейін, мен 3 айдың ішінде осыны түгел жаздым, 260 ертегіні. Содан жоғары жаққа апарып көрсеткеннен кейін оғыстерге ұнапты. Сосын шығардық 1000 дана менен. Жалпы бізде сонда таралым жоқ дейміз. Жұмабала апамыздың жаңағы ертегілерінің өтуіне тіпті сұраныстың сол кезде көп болуына қарасақ, кітапханаға түспегеннің өзінде біздің тілмен айтқанда қан жерге таңбауына, яғни оқырман бар демек. Ал сұранысты қазір өзімізде өте алмай отырған жоқпыз ба мәселе? Иә, біз осы бағдарламада Асекеңнің шығармашылығын талдай отырып, жалпы балалар әдебиетінің мәселелерін қамтып, аз уақыт болса да соны айтып кетсек дұрыс болады деп ойлаймын. Рас айтып отырсыздар, осы жазда, осы өткен жазда Астана қаласында үлкен форум өтті, осы балалар әдебиетіне қатысты. Балалар әдебиетінің бүгінгі мәселелері қаралды. Сол кезде бір қызық жағдай. Оған жаңағы балалар әдебиетіне қатысты бүкіл мамандар тартылды, арнайы шақырылды. Балалар баспасы, балалар авторлары, жазушы, ақындар, сосын баспагерлер арнайы шақырылды. Баспагерлер айтады, бізде автор жоқ дейді. Автор жоқ. Бізде шығаратын ештеңе жоқ. Әйтпесе, мемлекеттен ақша бөлініп тұр, осында барлығы бар, бізде автор жоқ дейді. Сосын екінші жақтан бір ақын жазушы тұра келеді. Біздер отырмыз ғой, мен осындай шығармам бар. Осындай кітабым бар, бәлем бар жылдан бері басылмай жатқан дейді. Сөйтіп барлығы бір жерде тоғысып, бір мәселе шешілгендей болды. Демек, біз бір-бірімізді іздемейміз. Сұраныс жоқ. Мысалы, балалар әдебиетінде қазір кім? Балалар әдебиетінде көбіне үлкен кісілер бар, білесіздер. Үлкен кісілер, олар жазат-жазат, шықса-шықса кітап шықпаса, біз балдырғанға осы балалар басымдығына береді. Сонымен ғана шектеледі. Ал баспагерлер олардың екі бастан белгілі жан іздемейтіні. Ал осы мәселеде енді біз жастарды, жас ақындарды, жас жазушыларды тартуымыз керек. Себебі олар жастар маркетингте қазіргі жағдайды, кітап шығару мәселелерін біразын біледі. Сол себепті олар балалар әдебиетін жазған сайын кішкене балалар әдебиетінің кітаптарының таралуына олардың да көп көмегі болады деп ойлаймын. Жаңа айтып жатырсыз ғой, жаңа Гарри Поттер туралышы. Жоқ, енді сол енді ол бір феномен болды да, күтпеген феномен болды. Ол жаңа балалар әдебиетінің соншалықты таралатыны. Сол кітаптың соншалықты бір үлкен тиражбен танымал болып кету үшін, сол кезде қызығы, одан кейін жаңағы жазушылар бұрын Англияда сол кезде қалыптасқанда жазушылар алғаш драматургиядан бастайды екен да, бірден дегенде. Ал одан кейін балалар әдебиетінен бастай бастағанда, балалар әдебиетінің өтімді екенін көрсетті ол. Өткізуге болатынын көрсетті. Ал енді қазір баспалар деп отырсыз ғой, жаңағы баспаларда әдеби агент деген болды. Маркетинг деген дүние, жаңағы Аслан айтып отырған, маркетинг деген дүниенің құдіреті тұрған жоқ бұл жерде. Мәселе, балабақшадан келген кісілер жаңағы бізге қолжетімсіз дейді. Бізде журналдар қолжетімсіз болып жатқан деген кітаптар туралы әңгіме айтудың өзі қиын шығар жалпы. Жоқ, журналдар қолжетімсіз дегенмен енді келісуге болмайды. 20 таралым қай ненің жыртығын жамайды, қай облыстың, республиканың аудан аймақтарына қалай жетеді? Мысалы, кезіндегі жұлдыздар сияқты 200 мыңдап, миллиондап шыққан емес жалпы. Оқылым жоқ десек, және оқылым бар. Сұраныс та бар.
Я айтып отырмын ғой, жаңағы мына балдырған, бұл енді мысалы алып қарайтын болсақ, біз балалар әдебиетінің жаңа айтқандай бас кітабы деп баға берген басылым ғой. Бұл енді балдырғанда мысалы бұл жаңағы бір балалар әдебиетіне келген жазушылардың бір өзінің бір мінбер секілді да алғаш көрсетеді. Жаңағы електен өтеді. Өзін өзі былай танытады. Сондай бір өзінің функциясын орындап жатыр. Сонымен қатар онда жаңағы тоқтаусыз жүріп жатқан процесс болғаннан кейін осы оқулықтардың бәрі қарап отырсақ тек қана балдырғаннан алады да. Енді бұл балдырғанды менің жаңағы көптеген мұғалімдердің немесе балабақша тәрбиешілерінің жаңағы қолымыз жетпейді дегенмен келісуге болмайды да, оны алдымен көру керек адам. Ол енді кішкентай балаға бір нәрсені ұсынғанда неше түрлі сіз басылымды жаңағы кітапты електен өткізсеңіз де қарап ішінен таңдап іріктеп міне мынау болады екен деп әркімнің өз еркі ғой, мысалы үшін сол талғамға байланысты деп ойлаймын. Қарау керек алдымен, тану керек. Адам айтып отырған өте дұрыс. Қол жетімсіз деген нәрсе ол қалай айтсам екен, Алматыда мысалы бір мектептерге жиі барамыз ғой балалар басым болғаннан кейін. Бір тіл мерекесіне қатысты бір шара болды, қалалық шара болды Алматыда. Сол кезде барсақ 90-60 бала қатысты. 60 бала қатысты байқауға. Соның 90% Несіпбек айтыптың тіл туралы бір өлеңі бар. Тек қана соны оқыды 90%. 90% ғана соны оқыды. Бір неге бір қайталап еді, қайталай берді, елдің бәрі жалып кетті. Анау көрерменде де жалып кетті. Біз тілімді оқытуға келдік, ал біз жалықтырып алдық. Демек, балаларды тәрбиелеп отырған ата-ана мен мұғалімнің ізденісі кемшін соғатын сияқты меніңше. Себебі балдырған алдымызда тұр, оның ішінде барлық жаңағы керек нәрсенің барлығы бар ішінде. Сіз бұған не айтасыз? Бір пікіріңіз бар сияқты. Қол жетімсіз деп отырған емес, ол жеткіземін деген жеткізіледі. Қол жетімді, бірақ соның ішінде балаға нақты болса деп біз ойлаймыз. Не көп кісілер бәрі бар деп отыр ғой ішінде. Не көп ертегі көп балабақшада. Не көп кітап көп ертегі. Оның ішінен балаға нақты айтып беретін ертегі шағын. Иә, қысқа нұсқа болу керек. Ал кейбір ертегілер бар. Енді мәселен, например, қазақ ертегілерін айтатын болсақ, енді нақты оның ішіне бір алма ертегісін суреттеп қоюға болады. Ал енді украин ертегісін алса, балабақшада балалар қолғап ертегісін өте сүйсініп тыңдайды. Оны саусақ қол дейміз ғой, қолға киіп жаңа ертегіні суретімен айтқанша, балаға соны кейіпкер ретінде айтатындай ертегілер болу керек. Бізде мысалы балабақшада драма деген сабақ болады. Сол драма сабағында біз жаңа ертегілерден жаңа орыс ертегілеріне көбіне көп аламыз да, өйткені ол жерде жаңа Кулинке театры, Саусақ театры көп деген жаңағы ертегілерді қоюға болады. Соларға қызығушылық көп те, ал енді қазақ ұлттық өзіміздің ертегімізге балалардың қызығушылығы жоқ. Өйткені ол жаңа жас ерекшелігіне сай келмейді, ауыр болады балаларға ертегілерші. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Шетелдік балалар әдебиетінің жазушылары, соның ішінде Уолт Дисней кеңінен танылды, мысалға Андерсеннің ертегілерін жақсы біледі. Уолт Дисней несімен ерекшеленді? Ол ең алдымен жаңа ойыншықтар ойлап тапты, одан кейін анимациялық мультфильмдер шықты, содан кейін оны жаңа ертегілерін қазір балалар іздеп жүріп оқиды, жаңа персонаждарының барлығын, кейіпкерлерін жақсы таниды. Енді Асхат аға, сіздің кітабыңызды жаңағы кім ақылдың қарап отырсақ, ішінде иллюстрациялар жоқ сияқты. Алдағы уақытта ол жағында ескерерміз. Қазір айтып жатыр ғой, көбінесе балалар әдебиетінде жүрген жаңағы үлкен ағаларымыз, жастар, жас буын аз келіп жатыр деп мен ойлаймын. Осы жас буын бар, ертегі өлең жырлар жазып жүрген осы үрдіс ұрпақтар сабақтастығы жалғаса да осымен тоқтап қалмаймыз, сонымен ары қарай жаңағы дамытамыз деп ойлаймыз. Енді оқырман сұраныс қандай екен оны білу үшін ортамызда оқушы балалар отыр. Қандай ертегі оқисыңдар? Көбінде мен грузин ертегілерін тыңдаймын. Мысалы, жолбарыс пен мысық деген сияқты, оларды түсінуге оңай да, және ыңғайлы. Және олар аз, және тез үйренесің. Грузин ертегілерін кім берді саған оқы деп? Қайдан таптың? Оны анам базардан іздеп жүріп тауапты. Дисней ертегілері. Күлше қыз. Жеті гном, сосын Жапон ертегісі Құмырадағы балақай. Демек сұраныс бар ғой. Әрине, жаңағы сіз жаңа бір нәрсені дұрыс айтып кеттіңіз да, жаңағы безендіру деген мәселе кеш. Мысалы балаға арналған дүниенің өзінің бір ерекшелігі болады да, бұл бір
конфеттің өзінің қабығы қандай әдемі болса, бұл жаңағы балаға арнауға кітап толыққанды көркем безендірілу керек. Баланы қызықтырып әкететін деші. Осы тұрғыдан алғанда жаңағы балаларға арнап шығып жаттықтар деген әсіресе мемлекеттік тапсырыс берген не болмаса бір аймақтардағы жаңағы басшылардың осындай қолдауымен деген кітаптар шығып жатыр байқайсың. Бірақ соның ішінде жаңағы безендіру деген мәселеге мән берілмейді да. Бұл енді бір жағынан енді сол саланы білмегендіктен де шығар. Сол кітапты шығарып отырған кісілердің қаржыға байланысты. Балалар баспасы деген бар, сосын жаңағы жай баспа деген бар ғой. Екінші мәселе әрине қаржыға байланысты. Жаңағы мына бұл жаңағы суретші деген қазір суретшілердің жұмыс таппай жүрген суретшілер де бар бізде. Жаңағы Қазақстандаш. Ал енді сұраныс ешқандай сұраныс жоқ. Мысалы, қаржы бар, ол басқалай игеріліп кетеді, басқадай. Ал бағанағы нақты жаңа суретке жұмсалатын қаржы басқа жаққа кетіп қала ма деп ойлаймын. Өйткені мүмкін емес деп ойлаймын. Балаға арнап кітап шығарамын деп адам ниеттенгеннен кейін оның жаңа безендірілуіне мән берілу керек та. Мысалы, осы жерде практикалық бір дүниені айтайықшы. Аслан Тендердің Ақ Желкен журналдарында жаңа сыртында сурет салынады, иә? Сурет деген нәрсе. Осыған мысалы қаншалық қаржы кетеді енді бұл қалтаға салмақты сүретін дүние ма? Бұл жалпы сол мұқабадан бастап салынған сурет, салынған сурет. Арнайы қолмен салынды емес, бірақ белгілі бір суретшілердің еңбегімен өңдеуден өткен дүние. Ол бәрібір балалардың психологиясына оқып отырған нағар әсер етеді деп ойлаймыз. Марат Қалмайдың айтқан сөз бар ғой. Үлкендердің асын ішіп, аяғын босатып жүріп, үстіңе 50-52 размер костюм іліп жүріп, ал шығармаңда жаңағы шорт киген бала болып, жазда суға түсіп, қыста сабақ оқып жүру оңай емес дейді. Шынында ол балалар әдебиеті ол үлкен әдебиет. Біріншіден ол педагог болу керек та. Шорт киген бала туралы бір әдемі. Жаңа айтып жатырсыздар ғой, мемлекеттік тапсырыспен кейбір шыққан кітаптардың өздері жаңағы дұрыс өңдеуден өтпейді деп, сондай бір шығармалардың бірі қазіргі ұрпақтың дүние танымына сай келем деп жазылған ба, түсініксіз Жақсылық Кенжеғалиев деген ағамыздың «Жолың болсын» деген ертегілер жинағы, әңгімелер жинағы жарық көрген екен. Сол жерде «Труси мен көйлек» деген әңгіме бар екен. Содан өзі қысқаша әңгіме оқып беріп кетсем. Бір баланың трусиі көйлекке, сенсіз ақта күн көре аламын, қасымда тұрып алып жанаса бердің ғой тіпті деп, етек жақтың кезесі оқ үстіне жабылып кеткеннен алып тиісе беріпті. Күндердің бір күнінде әлгі бала ыстықта шайынып алмақшы болып, көйлегін шешіп тастаса керек. Трусиге су шашырап, тіпті кейбір жері әбден дымқылданып қалады. Сөйтіп қайта жуынуға душар болыпты. Кейін көйлек те, труси де жуылып, өтіктеліп, әлгі баланың үстінде қайта кездесіпті. Қиын екен. Труси көйлекті кәдімгідей сағынып қалыпты дейді. Енді бұл министрліктің фильтрінен өтіп, енді жаңағы осы мәселе бір жаңағы әлеуметтік желі арқылы көтеріліп кетті да, сосын бір бетке салық болып кетті. Жалпы балалар әдебиетінің барлығына осы сұрақ көп бірнеше жерден. Иә, кәдімгі таңба болып кетті. Ол енді бұл енді әрине бұл әдебиет жаңа айтқандай өнер ғой. Бұл енді өнерге деген құрмет болу керек, өнердің қасиеті болады. Ал енді жаңағы баспаның әрине бұл әрекетінен дұрыс деп ойламаймын. Ол иліктен міндетті түрде өту керек, редактор деген болу керек. Бұл енді Жақсылық ағамыздың енді осымен осы ол Кенжеғалиев ол ағамызда енді біршама бір дүниелер жазған кісі, мүлдем осы бір шығармасына болған жоққа шығарып сызып тастауға болмайды. Дегенмен енді бұл дұрыс, өте дұрыс болмаған нәрсе. Мысалы, мен енді өз тарапымнан айтар едім, бұл енді мысалы балдырған арқылы баратын болса, мүмкін емес нәрсе де. Ондай болу мүмкін емес. Бұл жерде бір қарынмайды, бір құмалақ шіркет дейді ғой. Адам жазғаннан кейін оның психологиялық жағын, сосын кейін тартымдылық жағын, балаларға түсініктілі болу жағын, тілінің жатық болуын бәрін қадағалау керек қой. Мына жерде мен мысалы үшін мұғалім ретінде, маман ретінде айтатын болсам, мына жерде мен бір түйірде тәрбиелік мән беріп тұрғаным жоқпын. Түрсіден басқа киім табылмады ма? Бөрікпенен жаға болса бір жөн мысалы. Бөрікпен жаға болса бір жөн. Бір біріне қарым қатынасы бар. Мына жерде білмеймін, бұл қалай өтіп кетіп, қалай басылған мысалы. Және бір жерде жаңағы тексерген комиссияның ішінде мүйізі қарағайдай ағаларымыздың есімі аталған. Иә, сол тұр, мен көрдім, интернеттен оқыдым бұны. Жоқ, сол аталғаны да қиын болып тұр да, өз жерде мен енді ойлап отырмын, мүмкін емес деп отырмын. Күні кеше дүниеден өткен ағаларымызды көріп қалдым осы жерде. Ол кісілер ол кезде уже қарап отырсаңыз жаңағы зейнет жасынан көп асып кеткен, үйінде отырған кісілер болу керек.
Енді сол кісілердің рұқсатын алып мүмкін ақ жүндерін қолданған секілді. Мүмкін емес деп ойлаймын да ол. Деген ой бар енді. Жүрде баспагерлердің жауапкершілігі. Жаңағы жерде менің де бір пікір айтқым келіп тұр. Мысалы мынаның ертегілердің ішіндегі көркемдік жаңағы суреттермен безендіру туралы. Бұны мен бұрын білмейді екенмін. Оны көркемдік суреттермен безендіретін болсаңыз, ол деген қымбатқа түсер екен. Шығару қымбат болады екен. Сосын кейін бұдан қаржы аялады, конечно. Айтамыз, аяды. Мынау бір тоға мынандай жалпы былай шыққаны арзан түседі екен дағы. Жаңағындай безендіргеннен кейін ол қымбатқа түседі екен. Балаға келген уақытта соны аямау керек деп ойлаймын мен. Ол сіз емес, баспаның жұмысы болу керек. Иә, қазірдің өзінде мысалы балаларды мына ертегі оқытуға, жалпы әдеби кітап оқытуға тарту өте қиын. Балалар қазір бізден ақылды, көрмеген нәрсенің барлығын интернеттен көріп отыр, естімеген нәрсенің бәрін естіп отыр. Сондықтан олардың мына оқуға деген қызығушылығын арттыру барысында іштенкен аямауымыз керек қой. Баланы неғұрлым көбірек оқуға тартып, осы әдебиеттердің барлығын оқитын болса, балалардың тілі де жатық болады, көздері де ашылады, дүниетанымы да ашылады. Баланың тәрбиесіне кереметтей әсері бар оқудың өзі. Мына Балдырған журналы туралы жаңа айтылып жатыр ғой. Бұл Балдырған журналы біздің кішкентай кезімізде 57-ші жылдан бері қарай мен көзімді ашқаннан бері қарай осы Балдырғанды білемін. Сол уақыттағы Балдырған менен қазіргі Балдырғанды салғастырып қарасақ, мен ойлаймын енді. Ол жерде Балдырғанның беті бұдан гөрі кішілеу болатын, мына форматы кішкене дәуірек болатын. Сосын кейін мынау сияқты қалың-қалың парақтардан тұрмайтын, жұқа парақтардан тұратын. Бірақ ішіндегі әрбір дүние керемет құнды болатын. А мына жерде қарап отырсақ, жаңа қол жетімсіз деп отыр. Неге қол жетімсіз? Қымбат. Басылым балалар үшін қымбат. Бұл шындап келген уақытта әрбір баланың кішкентай мектеп жасына шейінгі баланың, мектеп жасындағы балалардың, бастауыш сынып балаларының жастығының астында жататын журнал болу керек мынау. Сондықтан ол баланың жағдайына қарап бұның құны шығу керек қой. Қымбат. Ал оның қымбат болып тұрған себебін айтайын. Мына жерде мысалы көркемдеп безендіріп деп тұрмыз ғой мінекей. Бір бетте бір суретпен бір сөз. Екінші бетте тағы да сондай. Сондықтан бұның барлығын ықшамдап, сіз андағы көрсетіп отырғаныңыз ол суретті әңгімені ашып тұрсыз. Түсініп тұрмын мен. Дегенмен де соның барлығын ескеріп, ықшамдап, жаңағы парағын дұрыстап, құнын төмендетсе, жаңағы балабақшалағылар да мектепте. Мен мектепте істедім 40 жыл бойы. Осы жазылым кезінде, жаңағы баспасөзге жазылым кезінде бастауыш кластың мұғалімдеріне айтамыз біз басшы. Мынаны жаздырып алсаңдаршы, мөлдір бұлақ деген болды, мынау болды, сосын кейін жаңағы ақ желкен болды. Балаларға жаздырып алсаңдаршы, қымбат. Сонда олар бірнеше баланың ақшасын, ата-анасын шақырып отырып, солардың жинақтап барып, бір журнал жаздырып алады. Ал ол қай балаға жетеді мысалы үшін? Шындап келген уақытта жаңағы 22 мың деп отырсыз ба дана? Ол біздің Қазақстанның балаларына өте аз дана. Бақай шағынан да келмейді. Сондықтан балаға деген уақытта біздің үкіметіміздің келешегі, мына еліміздің, жеріміздің иесі сол балалар болғандықтан, олардың тәрбиесі дұрыс болу үшін, оны біз бүгінгі күннен бастап тәрбиелеу үшін іштенкен аямауымыз керек. Алдымен қаржының бәрі балаға бөліну керек, содан кейін қалған салаға бөліну керек. Дұрыс айтып отырсыз, жаңа қымбат дегеніңіз туралы айтайын. Қалдырғанның бір жылдық жазылуы, бір жылға, 12 сан келеді ол, бір жылға жазылса, соның бағасы 2700 теңге. Мен бұны қымбат деген менен келісемеймін. Өйткені бұл сонысына қарай 64 бет болып шығады мысалы. 64 бет. Онда да қандай бет дейсіз? Мынандай да міне безендірілген беттер. Мына қаншама мысалы суретшінің еңбегі кеткенін ескерсек, ал мына шығарманың жаңағы мүйізі қарағайдай Әбубәкір Қайранның шығармасы. Бұл ана ең мен сізге айтайын ана айы отыр партада екі қолы қалтада деген аңыз болып кеткен. Иә, тақпақтың авторы ғой бұл кісі. Бұл тың дүниелер, жаңа дүниелерін беріп отыр. Мысал үшін айтып отырмын да. Сондықтан енді бұны қымбат деген мен келісемін, бірақ енді жаңағы 2600 теңге дегеніңізге қазір былай айтқанда бір чай ішесіз бір жерден. Не болмаса бір киноға кіріп шығасыз. Болды. Мен де сол болмаса бір зат аласыз. Бұл жерде конфет, бір гроб конфет. Ниетке байланысты болып тұр ғой.
көптеген кітаптар рухани жаңғыруға байланысты, тарихи деректі кітаптарды авторлардан танитын авторлар, списокпен жасалған авторлардан сұралады. Бірақ балалар әдебиетіне келгенде неге кірдік дейді? Мәселе, сіздерден басылым ретінде қандай кітаптар бар шығып атқан, қандай жаңағы Аслан бір форумда сол жерде кітап баспалар тапты дейді ғой. Сол сияқты мемлекеттік тапсырыстың өз балалар әдебиетіне көңіл бөлу керек сияқты. Өте үлкен көңіл бөлу керек ол. Ол бүкіл өзіңіз жаңағы ел болам деген ел міндетті түрде ол балалар әдебиетіне көңіл бөлу керек ол. Бала тұрған жерде тәрбие болу керек. Дұрыс айтасыз. Тәрбие болатын жерде әдебиет болу керек. Әдебиет. Демек бұдан шығатын қорытынды көңіл бөлінбей отыр ғой. Ал Асеке, сіздің кітабыңыздың жаңағы таралымының аз болуы, жалпы біз сыртына кеткен сияқтымыз, ішкі дүниелердегі берудегі бір кемшіліктерді деп ойламайсыз ба? Мәселе қарапайым оқып берейік, мәселе жеті атасын білетін жылқы дейді, енді мына ашқаннан бірден басқа әңгімелерді оқып шығуға болады. Сол жерде жаңағы басынан бір кішкене шағын уақыттарыңызды оқып көрейік. Жер жаралғалы жермен жарысқан жүйрік жылқылар мекендепті, осыдан 7000 жыл бұрын қазақтың арғы ата бабалары жабай жылқыны қолға үйретіпті, сөйтіп жер бетінде жылқының үстіне алғашқы болып қазақтар отырған екен дейді. Жалпы жылқыға отыру деген сөздің өзі бізге қайдан шықты өзі? Жалпы жылқыға мінбей ма? Жалпы бұндай дүниелер жаңағы бұл оқып шықсақ, бұл көп бұндай дүние. Осыған байланысты не дейсіздер? Мәселе, бұған фильтр керек емес пе? Жалпы сүзгі керек емес пе? Біздегі біз әдетте шоуға, мына бизнеске, жалпы әнге қатысты айтамыз, жаңағы арнайы көркемдік кеңес керек деген сияқты. Бірақ біздің ең керемет назарға ұстайтын, жаңағы ұлт болам десең бесігіңді түзе деген сияқты, біз жалпы басынан кітаптан осы балалар әдебиетінен кетіріп отырған жоқпыз ба? Жаңа айтып отырған мәселеге қайтып келеміз де, бағана айтылғандай бір өрескел нәрселер кетіп отыр ғой бағанағыдай. Сол сияқты жаңағы мына редакторлық мектеп деген ол да кетті. Баспаларда мысалы редактор деген тұрады артында. Қарасаңыз мынау корректор деген тұрады, артында редактор деген тұрады, бірақ ішінде оған қате болады. Жаңағыдай бір нәрселер кетіп жатады да, кемшіліктер. Ал енді мынау жаңағы редактор деген әзірге енді сөздің шыны керек қайтып айналып біле беретін болдым. Басылымдарда ғана бар да, қазақ әдебиеті, бағанағы Жұлдыз. Мысалы Балдырған редакторлық неден өтеді, сүзгіден өтеді міндетті түрде. Ол жаңағы алдымен дайындалады, одан кейін бас редактор, зам редактор қарайды, одан кейін бас редактор қол қойып бекітеді деген сияқты. Осы мәселе баспаларда енді кемсін соғып жатыр. Ол да жаңағы білмеймін, себептерін ішіне кіріп қарау керек та оны. Мен ойлаймын сол жаңағы ақшаның, ол да қаржы. Қаржы. Жаңағы мамандарды қабылдау керек. Қабылдау керек, иә. Баспалар. Ол маман аз ақшаға жаңағы дені сау редакторларға бармайды мысалы. Үнемі жүйелі түрде ол адамдар жұмыс істеп отыру керек. Түскен мынандай шығармалардың барлығын сүзгіден өткізіп отыру керек. Ол үшін оған ақы төлеу керек қой. Редактор деген не? Жауапкершілік осындай біреуі шықты, екеуі шықты, үшеуі шықты, сөйтіп кете береді, ештеңе үндемейді деген сияқты. Үндемейді ғой, бәрі жеке меншік қазіргі заманда. Мына да жаңағы олар бетімен кете бастайды бір. Талғат Айтбайұлы редакторлық жасапты жалпы бұл шығармада. Бұның арасында жаңағы шынымен біз көптеп теріп алдық. Атына өңгеріп шауып кетті деп бір батырды суреттейді. Жалпы өзінің болашақ жарын енді өңгеріп шауып кету қалай балалардың түсінігінде, жалпы ол қандай жаңағындай кейіпкер қалыптастыратынын білмеймін. Осындай дүниелерді сіз Талғат Айтбайұлы дейді редакторы. Ол кісіге тіпті жалпы осыған еңбегіне ақы төледіңіз ба? Жалпы басқа да редакторлар редактор жасалды ма? Иә. Бұл баспаны ақысын айтты, мен енді бұл кісілерді жаңағы білмейді екенмін, жаңағы корректор бар ма баспаның өзінде. Енді кітап шыққан кезде артына жазылды жаңағы редактор деп, корректор деп. Бірақ та енді алғашқы шыққан кезде біраз шыны керек айтайын, ішінде қателер болды кітапте. Екінші рет басқан кезде кітапты біраз енді оқып шықтық та, біраз қате етіп қалыпты ғой деп қайта түзетіп бастырдық екінші рет кітапты басқанда. Дегенмен де мен ойлаймын, осы баспаларда жаңағы корректор міндетті түрде болу керек, жаңағы сарапшы мүмкін, иә, жаңағыдай мүмкін айтсам, мына сіз автор осы жеріңізді әңгімеңізді осы жерін түзетсеңіз, мына жерде сіз өзі осындай сөз кетіп қалыпты, мына сөзді біз түсінбей отырмыз деп қоңырау шалып, немесе шақырып осы жерін бірге отырып осы жерін жөндесек деп, ондай аса болған жоқ. Енді бұл енді баспалардың жаңағы жауапкершілігі деп есептеймін. Жаңағындай шынымен бір жанкештілік керек сияқты, жалпы балалар әдебиетіне жаңағы ойыншықтар шығарып соның қалыптасуына, өтуіне, балалардың психологиясына әсер етуіне қарай ары қарай шығарманы жазып жаңағы өтімді болғаны сияқты. Жалпы бұндай дүниелерде де, иә, бір сондай практикалық дүниелер керек сияқты. Керек болса психологтар, жалпы не оқушылардың қазіргі не қалай, мәселен мына жерде оқысаңыз, жалпы қазіргі ертегілерді оқысаңыз,
әлі біз сол қазақтың бұрынғы ертегісін қайталап жүрміз. Бұл жерде жалбаң-жалбаң етіп бір батыр шауып келе жатады, болмаса бір жыртық тонмен қойшы шығады, болмаса бір алдынан ақылшы не жалмауыз кемпір шығады. Біз қашанғы осы кейіпкерлерден жаңағы айығалмай жүреміз жалпы. Біз осымен кімді тәрбиелейміз? Бала деген біріншіден ол еліктегіш және бір үлгі алушы кішкентай адамдар ғой. Осы жағынан келгенде қазір балаларға балалар дейтінде не жоқ? Балалар дейтінде қаһарман жоқ қазір. Заманауи қаһарман кім болу керек? Заманауи қаһарман жоқ. Қазіргі заманның қаһарманы. Жаңа біз Супермен деп отырмыз, Бэтмен деп отырмыз, сол сияқты бір қазақ балаларына бір қаһарман керек. Енді оның барлығы біз авторға жүктейміз ғой енді, автордан күтеміз. Осы қаһарманды өмірге әкелуіміз керек біз. Ол, я, ол оны біз енді жаңа айтқанда авторға жүктейміз. Біз бағана балалар дейтін бүкіл мәселесін әкеп отырмыз ғой. Тағы да қайталап айтуға тура келеді, жастарды, жас ақын жазушыларды тартуымыз керек. Ол жас адам деген жастықта махаббатты жырлайды, прозада, поэзияда да. Балалар дейтін көбіне кішкене бір жас үлкейгеннен кейін барып, жас келгеннен кейін барып көңіл аударуы мүмкін. Керісінше бізге жастар деп тарту керек. Себебі қазір жастар бірнеше тілді білетін жастар бар. Ағылшын тілін екі бастан білетін жастар бар. Осылар жаңағы шетелден шыққан дүниесін бірден қазақша аудару керек та, соны түсіну керек. Біз бұл жерде бір нәрсені ескеруіміз керек сияқты. Жалпы сіздер балалар әдебиетінің ұстаханасында, ошағында көрігінде отырсыздар. Яғни олардың қазіргі психологиясын, қандай шығармаларды, қандай әңгімелерді, ертегілерді жаны қалайтынын білесіздер. Демек, бұл әлемдік әдебиетте өз практикада бар емес пе? Жалпы жазушыларға кейде тапсырыс беруі, басылымдардың, баспалардың. Сол тұрғыда мәселе қалай жұмыс жасайсыздар? Біз көбіне басылым шықты, шыққаннан кейін Жас Өркен порталына саламыз, материалдарды саламыз, сосын кейін сараптан жасаймыз. Қайсы мақала көп оқылды, қай тақырып көп оқылды, қай жанр көп оқылды. Бірінші кезекте әрине ол ертегі көп оқылады. Сондықтан бірінші кезектегіміз сұрайтынымыз сол ертегі. Және бағана бағата айтқандай сүретті әңгіме, комикс. Осы жанрлар және біздің балалар ретінде ол шынымен де бірнеше жанрлар көп. Бірнеше жанрлар бар. Мазақтама деген сияқты, эпиграмма. Неше түрлі жанрлар бар. Соның барлығын шама келгенше қамтуға тырысамыз. Автор дегендер саусақ пен санаралықтай ғана. Оған енді сіз қомақты қаржы ұсынбағаннан кейін сіз оған бәрі де қаржыға келіп тіреледі. Иә, қаржыға келіп тіреледі. Ондай жағдайда сіз емдеймейсіз. Ал енді жаңағы болашақта олай болуы мүмкін бе? Әрине мүмкін. Мысалы Ресейде ахуал бөлек керек бізде. Ресейдің баспалары жаңа бізден көсілгері деңгейге жетіп алған әлдеқайда. Оларда әдеби агенттер жұмыс істейді, авторларды іздейді, авторлармен жаңа келісімшарт отырады. Сосын олар тапсырыс та бере алады, мысалы идея бере алады. Ол жаңа сіз айтқандай баспамен бірлесіп істейтін көп нәрселер. Мысалы осы балаларға басылымдарына келгенде, балалар әдебиетіне келгенде тіпті үлкендерде де солай ғой. Мысалы кейбір баспалар жаңа бір авторлар болады, соңын тіпті егер шынын айту керек, шетелде әдеби құлдар деген әдеби негр литературный негры дейді ғой. Сондайдың өзі қалыптасқан. Мысалы бір автордың аты тұрады, ар жағында жаңа үлкен бірнеше адам жұмыс істеп, былай айтқанда бренд. Жаңа агенттіктер туралы айтып қалдыңыз, жалпы тақырыптан тақырып ойдан ой туып жатыр ғой. Біз қашанғы бұл сүрдекпен жүреміз? Жаңа агенттіктер ол өзгенің қолынан келген шаруа, біздің қолдан дегендер қазір бізде бар болу керек. Осы Қазақстанда бар. Бірақ ол әдеби агент деген ол әдеби агенттер енді бұл нағыз әдеби агент кәдімгі маркетолог сияқты ғой. Бір товарды іздейді да, сол сияқты бір ол авторды іздеу керек. Мына автор өтеді, ертең мына автордан бір нәрсе шығады. Осы автормен жұмыс істеп, соны тауып әкеп шығармасын. Ана баспаның арасындағы дәнекер ғой, былай айтқанда, баспаның өкілі. Онда балалар әдебиетінде шетелге шығарады. Россияның, Ресейдің жаңа жазушыларын шетелге шығарып жатыр әдеби агенттер. Бізде өзінде ондай мен агент көрген жоқпын, шынын айту керек қой. Бар да шығар, бірақ енді қалыптасып келе жатыр ол жағынан, өйткені оның көп себептері бар. Баспалардың бұрын тек қана тендерге бейімделіп алған өздігінен бір жақсы дүниелерді енді ғана беріп жүр. Әрине бар, мүлдем Аруна баспасы, сапалы дүниелер ұсынып жатқан баспалар бар ғой. Енді солар автор іздей бастайды. Болашақта міндетті түрде жаңағы ел күткен кейіпкерлер де, ел күткен кітаптар да іріктеліп, өзі жаңа судың жаңағы бетіне шығады да. Ал әзір мен мысалы мына асекеңдерге немесе осы кісілер секілді авторларға
сен неге битпейсің, сен неге битпейсің деп айтамай отырым да. Оның себебін айтып отырым. Өйткені бұл кісілер жаңа энтузиаст қана болып тұр да. Одан бір пайда көріп, ғаламат бір өйтіп отқан жоқ. Бұл кісі бұл жалаң төстікпен ғана жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бұл балалар әдебиетінің жаңағы шамын сөндірмей отырғандар үшін ғана мен бұл кісілерге рахмет айтамын да. Жақсы, енді хабарымызды қорытындыласақ, барлықтарыңызға ортақ мынадай бір сұрақ қойғым келеді. Балалар әдебиетіне оқушылардың, жалпы балалардың қызығушылығын қалай арттырамыз? Бұл жерде жаңағы айттық қой. Мына шығармаларды баспаханадан шығарған уақытта ішінде көркемдігін есепке алу үшін оған қомақты қаржы керек. Біз дүниенің барлығын мүмкін қартайып қалғаннан кейін соны айтып отыр деп ойлайтын да болатын шығар. Дүниенің барлығы келіп сол қаржының көзіне тақалып тұр ғой. Қаржыны тапшылығын ары қарай азайта беретін болсақ, бізде автор да болмайды, шығарма да болмайды, шығармашылық та болмайды, оған қызығып оқитын бала да қалмайды. Белгілі бір автордың жақсы бір шығармасы, шығарма тобында жаздық дейік, қаһарманы бар, кейіпкері, тәрбиелік мәні бар. Соны жаңағы сол мүмкін жаңағы автордың ертегісі бойынша мультфильм түсіру керек шығар. Мультфильм. Оны жаңағы ұлттық арналардан үнемі көрсету керек. Жаңағы көшелерге, үлкен қалаларға билбордтарға іліп қойса жаңағы біздің жаңағы Шрек сияқты басқа да бір жаңағы Микки Маус сияқты жаңағы бір сол жаңағы үлкен бір брендке айналса, соны елде соны ойлаймын, соны ең анау қызық бала қызығады ғой жаңағы Ледниковый период сияқты. Сондай жаңа ертегінің кейіпкерін қызығады да, ол кітапты оқуы мүмкін. Соның бізде жаңағы кішкентай оқырмандарымызды қайтадан кітапқа қайтып алып келу керек біз. Ал енді мен айтар едім жаңағы, бұл енді баспалар арасында нағыз бәсеке басталмай, баспалар арасында. Бұл балалар әдебиетінің көсегесі көгере қоймайды да қазіргі уақытта. Сондықтан болашақта баспалар арасында нағыз бәсеке, әдеби агенттер өздері іздейді. Сосын жаңағы жанды бір процесс басталады да. Достоевскийдің айтқан сөзі бар екен ғой. Әлемде болып жатқан бүкіл трагедияңыз, драмаңыз, комедияңыз баланың көзінен тамшылап түскен, домалап түскен бір тамшы жастың басында түкке тұрмайды деген. Балаға жұмыс жасау деген, балалар үшін жұмыс жасау деген ол болашаққа жұмыс жасау ғой. Біз осы барлығымыз қазіргі автор болсын, біз балалар басылым болсын, болашаққа жұмыс жасап отырмыз. Енді балалар әдебиетін қалай оқыту керек дегенде, балалар, мысалы біз бала кезімізде білмейтінбіз. Балдырған журналын, Ұлан газетін кітапханадан оқитынбыз да, ал оны үйге жазып алуға болады екен ал. Үйде жатып та, шалқайып жатып та, оқуға болады. Пешін түбінде жатып та оқуға болатынын білген жоқпыз. Себебі алыс ауылдан толық бекен, әлде ата-анамыз бір білмеді ме екен, үйде оқыған жоқпыз, біз кітапханада оқыдық. Демек балалар білмейді, үйде де оқу керек білмейді. Сол үшін ата-ана немесе мұғалімдер осы тікелей осы балдырғанмен жұмыс жасаса біраз дүние шешеді деп ойлаймыз. Себебі бұның ішінде біз айтып отырған нәрсенің барлығы бар. Жаңағы бір әдемі сөз бар ғой, балаға салған инвестиция жаңағы болашаққа жалпы салған инвестиция деп. Қарапайым практикалық дүниелерге бір сергек көзқараспен қарасақ, өткен осы Талдықорғанға Мұзбалақ мультфильм шыққаннан кейін сол қандай керемет тамаша фильм. Сол фильмді түсірген жігіттер келіп кетті. Сонда кішкене қынжылысын жеткізеді. Яғни қазіргі кино театрларда солардың қоятын уақыты өте жаңағы қолайсыз әбет уақыты, болмаса түнгі уақыттарға қояды. Енді осындай біздің қазіргі сұраныстағы өзі онсызда оның әр кадрының өзі қаншама суреттен тұрады, қаншама ақшамен келетін дүние. Соның өзін елемей, соның өзіне жағдай жасай алмай отырғанда, жалпы Бағдатаға айтқандай, қазіргі біздің балалар әдебиетіне бір жағдай жасалып кетеді деудің өзі бір фапс сияқты болып отыр. Осыған алдағы уақытта осы бағдарламаның бір себепші болып, сондай мемлекет деңгейінде жаңағы шынымен болашаққа салған инвестиция ретінде балалар әдебиетіне көңіл бөлінсе, нұр үстіне нұр болатын еді. Ақын Ерлан Жүніс, балалар әдебиетін жазуда баланың көзінің айналасын қаламмен сызу секілді. Егер дұрыс жаза алмасаңыз, қарашығын ағызып жібергеніңіз деген пікір айтады. Асхат аға, шығармаларыңызды қызығып оқитын оқырмандарыңыз көп болсын. Құрметті көрермен, бүгінге осы, жүздескенше аман болыңыздар.